симфониялық концерт тыңдап, балет спектаклін тамашалауға қазіргідей карантин кезінде де мүмкіндік бар. Ол үшін елордадағы Ресей ғылым және мәдениет орталығының сайтына кіріп, пайдалы сілтемелер деген бөлімге өтіңіз. Бұл орталықтың мамандары күн сайын түрлі мәдени шаралардың онлайн трансляциясын жариялап жүр. Олардың арасында Мариинский театрының Валерий Гергиев жетекшілік ететін симфониялық оркестрдің концертінен бастап, Чайковскийдің музыкасына қойылған сан алуан опера және балет қойылымдары бар. Мы предлагаем обратиться к біздің серіктестеріміздің қызметімен танысып көріңіз. Мәселен, Ресей Федерациясының мәдениет порталына кіріп, сондағы мәдени бағдарламалардың сан түрін тамашалай аласыз. Сосын Мосфильм киностудиясы бар. Біздің орталықтың сайтында осы киностудияның өнімдеріне сілтемелер қойылған, ол жерде фильмдердің көлемді қоры жиналған. Арасында Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде осы Қазақстан жерінде түсірілген фильмдер де бар. Айта кетерлігі, фильмдерден бөлек онда танымал кинотанушылардың пікірлері қоса берілген. Арзамас радиосы карантин кезеңінде өзінің дәрістерімен балалар бағдарламаларына тегін жазылуды ұсынып отыр. Гараж заманауи өнер мұражайы да арнайы онлайн жобаларын әзірлеуде. Ал B2 тобы 20 наурыз күні әлемнің қиыр қиырындағы тыңдармандарына арнап онлайн концерт өткізеді. Лувр, Прадо, Третьяков галереясы, Метрополитен мұражайы, Эрмитаж, Брер пинакотекасы және Британ мұражайы бастаған әлемнің атақты музейлері виртуалды турларын ұсынып отыр. Оларға қатысты ақпаратты интернеттен оңай таба аласыз. Алматыдағы Артишок театры. Танымал композитор Александр Романацковтың «Ер төстік» камералық операсын тікелей эфирде ұсынды. Бұл спектакльде қазақтың халық ертегісі авторлық көзқараспен жаңа қырынан берілген. Қойылым желісі ер жету, өмірдегі өз орныңды іздеп табу секілді өзекті жайттар төңірегінде өрбіп, достық пен махаббат тақырыбын қозғайды. Это не впрямую такая народная история. Бұл тікелей бір халықтың немесе ұлттың тарихын суреттейтін қойылым емес. Көрермен қауым атауына қарап сауыт киген батырларды домбыра мен киіз үй секілді дәстүрлі элементтерді көреміз деп ойлауы мүмкін. Жоқ, бұл қойылымды әзірлеу кезінде біз тыңнан түрен салғымыз келді. Барлық құпияны қазір жариялағым келмейді. Спектакльді бастан аяқ көріп шыққан дұрыс. Айтпағым, біз бұл материалға жаңа көзқараспен қарадық, сөйтіп халықтық ертегіні бүгінгі заманға икемдегіміз келді. Театрлардың қызметіне шектеу қойылған соң, спектакльді онлайн режимде көрсетуге тура келді. Шығулары да серіктестер табылып, краудфандинг тәсілі іске қосылды. Театр ұжымы бұл тығырықтан шығудың жалғыз жолы болғандығын айтады. Қойылымның виртуалды көрсетілімін бір мезетте 4000 көрермен тамашалаған, залдан болмаса да шағын монитор алдынан. Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында белгілі суретші Иван Стадничуктың көрмесі өтті. Оған шебердің оралуы деген символикалық атау берілген. Экспозицияға қылғалам шеберінің жиын саны 50-ге тарта көркем сурет және акварельмен салған туындылар қойылды. Туындыларына қарап оның өмірлік көзқарастары өзгергенін байқауға болады. Әуелгі кезеңде коммунистік мұраттарға сенгенін, кейін 60-70 жылдары романтизмге бет бұрғаннан қарамыз. Өкінішке қарай шығармашылық жолының соңғы кезеңдеріндегі жұмыстары мұнда қойылмаған. Бұл кезеңде шебердің ұлттық тақырыпқа арнаған еңбектері көп еді. Иван Стадничук акварель және станоктық кескіндеменің барлық жанрында жұмыс істеді. Портрет салуға деген ынтасы ерекше еді. Ол адамдардың бет әлпеті мен мінезіндегі ерекшеліктерді айшықтап көрсеткенді ұнататын. Натюрморттар мен болашақ жайлы ой толғамдары шығармашылығының бір тармағы еді. Қазір суретшінің сол еңбектері көптеген облыстық музейлерде тұр. Ел ішіндегі сырт мемлекеттердегі талай коллекциялардың құрамында бар. Бағдарлама соңында осы аптада өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. Хас санат галереясында «Хрупкое равновесие» деп аталатын көрме өтіп жатыр. Ал Олар галереясына келушілер «Это загадочная Африка» экспозициясын тамашалай алады. Эсентай галереяда 8,5 көрмесі өтуде.